Атырауда мұнай кен алаңдарын цифрландыру қарқын алды. Интеллектуалды ұңғымалар аз уақыттың ішінде өз тиімділігін көрсеткен. Бірегей бастаманың арқасында қол күші сандық технологияға алмастырылды. Бір тетік арқылы басқарылатын жүйе аймақтағы қаралтын қорын игеруші кәсіпорындардың айнымас бағдарына айналған. Тілшіміз Жандос Темірғали толықтырады. Кен алаңдарына енгізілген жоба электр энергиясын 30%-ға дейін үнемдеуге мүмкіндік береді. Әрі ұңғымаларды жөндеуге жұмсалатын шығындарды азайтып, тәулік бойы өндірілетін қаралтынның мөлшерін есепке алады. Мәселен, Ембімұнайгаз компаниясында 43 кен орны бар. Оның 7-і ақылды жүйеге қосылған. Айналасы 4-5 жылда тағы 10 кен орны сандық әдістің тиімділігін көрмек. Жерасты жөндеу аралықтарын қадағалап отырмыз. Жаңағы өндірісте жүрген көліктерді қадағалап отырмыз, яғни сорақы сұйық отындардың шығындарын азайтып, электр экономикасын осы былтыр 18 жылдың қорытындысы бойынша 5-15%-ға дейін азайттық. Мұнай өндірудің өзіндік құнын төмендету жекелеген компаниялар үшін басты қағидаға айналған. Интеллектуалды кен алаңы жобасы бұл межені бағындыратын басты құрал. Бұл бастама цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасының жетістігі. 2020 жылға қарай мұнай игеруші кәсіпорындардың барлығы өндірген мұнайының көлемін сандық жүйеге сай тапсыру керек. Жүзеге асып жатқан жобаның арқасында 2025 жылға дейін ел қазынасына 56 миллиард теңге пайда түседі деп көзделіп отыр. Аталған жобаны жандандыру үшін отандық зауыттар да өз үлесін қосуда. Мәселен, мына ернеулі қысымды бақылауға арналған теңдессіз құрылғы тек Атырауда ғана жасалады. Смарт қондырғы қаралтын құбырына орнатылған сәттен бастап ғаламторға қосылып, ақпаратты сандық түрде алмасуға қауқарлы. Это самый инновационный продукт. Құрылғы өз тиімділігін әлдеқашан дәлелдеген, сондықтан ешқандай кедергі болмайды деп сендіргім келеді. Берік әрі заманауи жабдықтың елімізде құрастырылуы мұнай газы бағытындағы өндіріс ошақтарының дамуына мүмкіндік бермек. Әрі бұл жергілікті мамандардың технологиялық сауаттылығын арттырады. Мұнай Қазақстан экономикасының күретамыры, жетекші салада Атырау басты донор. Өңірдегі 20-дан астам кәсіпорын жылына шамамен 50 миллион тоннаға жуық қаралтын мен 20 миллиард текше метрден астам ілеспе газ өндіреді. Ал сандық кен алаңы жобасы бұл көрсеткіштерді арттырып, түсер пайданы еселей бермек. Атыраудан Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, ұлттық арна.